Осы жер бетінде тек қана адамдар өзінің түр сипатын таниды және елестете алады. Оған бірден бір себепші құрал айна. Ал мысықтар сияқты жан жануарлар мен аңқұстарға мұндай мүмкіндік берілмеген, яғни айнадан өзін емес, өзгені көргенде болады. Бағдарламаның бүгінгі шығарылымында айна туралы сөз етеміз, бағасына тоқталамыз және ырым тыйымдарды сөз етеміз. Армысыздар. Қарана көп. Ғалымдардың сөзінше, айна осыдан 7000 жыл бұрын пайда болған. Оған дейін адамдар өзінің түрін судан, түрлі металдар мен тастардан көрген. Тарихи деректерге сәйкес, айнаның отаны Венеция екен. Шаһарда айна өндірісі жақсы дамып, оның жасалу құпиясы 200 жыл бойы қатаң сақталған. Шеберлерді қала маңындағы аралда ұстап, оларға бар жағдай жасалған. Бастапқыда айнаны таза қола мен күмістен жасап шығарған. Ал қазір кәдімгі шыныға түрлі химиялық қоспалармен әзірленген күміс жалатылады. Өндірісі Италия, Ресей, Қытай сияқты елдерде қарқын алған. Ал Қазақстанда бұл кәсіп түрі аса табысты емес. Айна бизнесін үшке бөлуге болады. Ал бірінші сол завод, ол айнаны шығаратындар. Сосын екінші жаңағы оптовиктер, олар бізге жеткізетіндер. Ал үшінші ол біздер жаңағы розничный торговлядағы. Розницада ол сондай табысты көзде, табысты деп айта алмаймын. Өйткені сұраныстан гөрі ұсыныс көп та бұл жерде. Ол жаңағы заводтарға тиімді болуы мүмкін, олар өйткені шығарғандықтан оларға тиімді болуы мүмкін. Сосын екінші оптовиктерге тиімді болуы мүмкін. А розницада ол сондай емес. Бізде мысалы өзім жаңа айтқандай, бізде ол қосымша табыс көзі ғана. Яғни Қазақстанда айна шығарылмайды. Тек өзге елден әкелінген дайын өнімді әсемдеумен айналысады. Көбіне шыны зауыттары қосымша табыс ретінде тапсырыс алады. Мысалы, егер адамдар жаңағы айна іздесе, өзіне жаңағы интерьерге, өзіне үйіне, жаңағы офисқа болсын. Сіз мысалы, егер арзан айна аламын десеңіздер, жаңағы мастерскойларға, жаңағы багетный мастерской, розин сататын жерлерге барған дұрыс та. Және үлкен супермаркеттерге сондайға барғанша, өйткені ол жерде міндетті түрде қымбатырақ болады. Ал егер сіз жаңағы қымбат айна іздесеңіз, жаңағы декоративный, жаңағы Италиядан келген сондай айна іздесеңіз, бұл кезде сізге жаңағы үлкен магазиндерге барған дұрыс, жаңағы супермаркет сондайға. Өйткені ол жерде дизайнерский айналар болады. Ол шетелден әкелінеді, бізде жасалмайды олар. Көбіне айна бағасының артуына жол мен дүкенді жалдауға кететін шығын әсер етеді. Десе де өткен жылға қарағанда бұйым құны өзгерсіз қалып отыр. Үйіңізге айна таңдай білудің де өзіндік жөн-жосығы бар. Ең бастысы талған болу керек, сондай-ақ сапасы да ескерілу керек. Дәл қазір біз арнайы дүкенге келдік, айна сататын. Қазір менің қасымда елімізге белгілі дизайнер Гүлмамыр тұр. Гүлмамыр, сәлеметсіз бе? Енді Гүлмамыр, сіз бізге жалпы айнаны қалай таңдаған дұрыс, оның сапасы туралы айтып берсеңіз. Енді оның сапасына келетін болсақ, жалпы оның бетінде амальгамасы болады. Ол күміс болуы мүмкін, ол қоладан болуы мүмкін, алтыннан болуы мүмкін. Яғни оның түстері мына жерде де көрініп тұр. Қара түсті, міне алтын түсті, күміс түсті, күміс реңді міне айналар, оның бәрі жаңа бетінде амальгамасының түсіне байланысты. Ол енді оның бағасы да мысалы қолданылған материалға да байланысты. Мысалы ол жерде кәдімгі қола болуы мүмкін, алтын болуы мүмкін, кәдімгі табиғи қымбат материал, немесе жаңағыдай алюминий болуы мүмкін. Негізі айнаның екі түрі болады. Оның бірі архитектуралық, екіншісі декоративтік бөлмеге қолданылады. Мамандардың сөзінше, сапалы айналар адамның жүзін ашық, әдемі, әрі түсті қанық қылып көрсетеді. Егер түр әлпетіңізді, пішініңізді өзгертсе, бұйым сапасыз. Қазір үйге айна тек қарауға ғана емес, арнайы сән үшін де қойылады. Негізі қазір ардеко стилі өте сондай бір сәнге айналған. Бұл жерде ол стильдегі жалпы міне айналар бар. Міне мысалы жаңа көрсеткен айна, ол ардеко стилі жалпы өзінің қымбат-қымбат материалдар қолданумен, пішіндерімен, геометриялық пішіндерімен ерекшеленеді. Ал мысалы бұрында кездерде осыдан 4-5 жыл бұрын прованс стилі бір сондай бір адамдардың прованс, ол прованс не бар мысалы, ол Францияның бір ауылының бір стилі ғой негізі прованс деген. Міне мысалы осы бұл стиль прованс стиліне жақын қарайды. Бұл жаңадай бір ауылды бір сондай бір нені елестетеді адам көз алдына. Екеуін салыстырсақ кәдімгідей айырмашылығы көрінеді. Мысалы мына жердегі айнаны алатын болсақ, ол ардеко стиліне де, ол жаңағы соңғы үлгідегі кәдімгі модерн стильдеріне де келе береді.
Мына стильді алатын болсақ, бұл кәдімгі жаңағы классика, классикалық стильдерде қолданылатын мысалы. Бірақ кей кездері бір-бірін араластырады. Мына стиль бұл ар-декоға да кетіп қалуы мүмкін, яғни оның бәрі жаңағы дизайнердің ойына, яғни несіне байланысты, шеберлігіне байланысты. Нағыз сапалы айналар Италияда, Еуропада өндіріледі. Қытайда соның сәтті көшірмесі жасалады. Бағасы да қолжетімді. Айнадан неше түрлі бұйымдар да жасауға болады екен. Мына жерде көріп тұрғаныңыздай, мына жиһаздың бетіне айналарды жабыстырып, сондай бұйым жасаған әдемі. Жалпы айна жаңа айтып кеткенде, декоративтік егер рөл атқарса, кіріп келгенде ол жаңағы бір инсталляция сияқты болып тұру керек. Интерьерді бір ашып тұратын, өзінің көзін жауын алып, сондай өзіне тартып тұратын. Дәл осы мысалы айна ол түсімен көзді тартпаса да, пішінімен өзінің жаңағы несін тартады. Мысалы, мынандай айналар Нан енді жасалу технологиясы қиын ғой деймін бе? Жасалу технологиясы қиын әрине. Себебі, мысалы, оның қиындығын қалай білуге болады? Біздің жергілікті цехтарда бұндай жасай алмайды. Себебі, мысалы, біз үйлерге мысалы айна жабыстырған кезде қабырғаларға ең кем дегенде 8 сантиметрлік айна жасай аламыз. Одан төмен жасаса сынып қалады. Яғни 7 сантиметр жасай алмайды ешкім, ешбір адам. Ал үлкен фабрикаларда, үлкен зауыттарда мысалы ондай жасап, не көріп тұрғаныңыздай, мен жіңішке қылып кәдімгі барлығын шеттерін әдемілеп сонда жиектемелерінен жасаған. Мысалы, шетін жиектеуде, мысалы, еврокромка, фацет деп бөлінеді. Не, мысалы, мына жерде екі түр жасалған. Мына жерде міне фацет жасалған, фаска дейді немесе, сосын еврокромка жасалған. Яғни жіңішке қылып, тек қана қол кесілмейтіндей қылып, жіңішке қылып жүргізіп өтеді станокты. Ал мынау фацет. Оның жалпақтығы түрлі бола береді. Мынандай үлкен 10 сантиметрлік те болады. Ол жаңағыдай станокта бетін бір жүргізіп өтеді. Бұл айнаның бағасы да қымбат, е? Бұның бағасы әрине қымбат, себебі оның жұмысы қымбат болғандықтан. 236.400 теңге екен. Иә, 236.000. Бұның жаңағы күрделі болғандықтан технологиясы. Жергілікті жерде оны жасай алмаймыз, сондықтан осындай дайын бұйымдарды аламыз. Бұрындары бұйым бағасы орташа көлемді кемеге тең болған. Себебі шағын айнаны жасауға 100 сағатты қара еңбек кететін. Ал бүгінде мұның құны әжептәуір түскен. Мәселен, ең арзан айна бағасы елімізде 4000 теңгеден басталып 10000-ға дейін барады. Орташа бағасы 12000 мен 60000 теңге аралығында. Ең қымбат айнаның құны 200-500000 теңге тұрады. Жалпы айнаға қатысты ырым тыйымдар көп. Түнде айнаға қарама, найзағай жарқырағанда бетін жауып қой, нәрестені жақындатпа, сынған айнаны қолданба деп жатады. Бұдан өзге ғалымдардың айтуынша, бала айнадан өзін тек 2 жастан бастап қана тани бастайды. Ал әйелдердің күніне 38 рет, ер азаматтардың 18 мәрте қарайтыны анықталған. Психологтар бұл жайында не дейді екен? Айнаға қарағанда адамдардың кеулері өзі жақсы көріп, сүйсініп қараса, кеулері өзін жек көріп, бірдеңкелерін өзгерткісі келіп тұрады. Негізі қалай қарасақ, айна біздің психологиялық денсаулығымызға біршама әсер етеді. Ертеректе әжелеріміз де айтып өткен болатын, балаларға көп айна қаратпаңдар, жасөспірім қыздарға да айтатын, айна қарай бермеңдер, олардың ойынша айнаға қарай беретін адамның тілі сақау болып шығып, немесе жынданып кетуі мүмкін деп ойлайтын. Енді ол сөздерінде жаны бар, өйткені ертеректе айнада бейнеленген заттарды адамдар түсінбей, өздерінен өздері шошып, естерінен танып, жындануға да болатын жағдайлар кездесетін. Қазіргі заманның зерттеулеріне қарасақ, негізі 10 минут өзіне өзі ұзақ қараған адам өзінің бет әлпетінен көп мін таба бастайды екен. Ал неғұрлым адам таңертең бір рет қарап, кешке жақын жатарда бір рет қарап, күні бойы айнаға қарамайтын адамдар өздеріне сенімді, өздерінің өмірлерінде қызығушылықтары мол адамдар болып табылады. Ал күнде айнаға жиі қарайтын адамдар өздеріне сенімсіз, мазасыз адамдар болып табылады деп есептелінеді. Десе де күні бойы айнаға бір емес, сан мәрте қарайтын мамандық иелері бар. Мәселен, бишілер дайындық барысында айнаның алдына шықпайды. Олардың айтуынша, жаттығуды бұл бұйымсыз өткізу мүмкін емес. Для танцовщиц зеркало. Бишілер үшін айна көмекші құрал. Қандай да бір қателік кетсе, айна соны жөндейді. Яғни сол арқылы кемшін тұсымызды түгендеп, жақсы нәтиже шығаруға тырысамыз. Өнер адамдары айнасыз күнін елестете алмайды.
Бұйымға қатысты қатан қағидалардың бірі сынған айнаға қарамау. Оның жаман ырым екені бәрімізге мәлім. Сынған айнаның бөлшектерінен өз бейнеңді көру жақсылыққа апармайды деп жатады. Әрине, оның барлығы да наным сенімге байланысты. Сондай-ақ сынған айнаны үйде сақтауға болмайды. Оны өзенге тастау керек дейді үлкендер. Алайда айнаны пайдаға жаратқандар да бар. Орта ғасырда өмір сүрген Парацельс дәрігері науқастың айнаға үрлеген демі арқылы аурудың диагнозын қойып, емдеген. Осыған қарап, бұл заттың сыры мол екенін ұғуға болады. Бастысы ұқыптылықпен қарап, әйнегін тазалап, күтіп ұстаған дұрысақ. Құрметті телекөрермендер, айна туралы толықтай мағлұмат алдыңыздар деген үміттемін. Ендеше осы жерден бағдарламаны аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.